Армысыздар, Ербис телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Бибінұр Хамитқызы. Бүгінгі хабарымызда. Ескі баспана мәселесі. Депутаттар Затон мөлтек ауданында жаңа құрылыстың қашан басталатынын айтты. Туалетіміз далада. Үйде су жоқ. Не ыстық су жоқ, не суық су жоқ. Тасымалды. Колонкадан әкелеміз. Бұл деген сұмдық қой. Павлодарлықтар автобус аялдамаларының атынан шатасатындарын айтуда. Ақсудағы мектеп лагерлерінде оқушыларды көне тағамдарды дайындауға үйретуде. Жаңалықтардың демеушісі Ақсу ферроқорытпа зауыты. Әлемдегі ең ірі ферроқорытпа өндіруші және жеткізуші. Затон шағын ауданындағы құлайын деп тұрған үйлер 2029 жылға дейін алынып тасталмақ. Естеріңізге сала кетейін, адамдар мәселеге назар аударуды және апатты ғимараттардан көшіруді бірнеше жыл бойы сұрап келеді. Бүгінгі таңда тек қана екі үйдің орнына жаңасы салынуда. Тұрғындардың жанайқайын әріптесім тыңдап қайтты. Бүгінде Затон шағын ауданында жалпы саны 20 барақ бар. Бұл ретте адамдар пәтерде от жағып суды тасып ішуге мәжбір. Оның үстіне ұйықтап кетеді ме деген үреймен өмір сүруде. Шенеуніктер инвесторды бірнеше жыл бойы іздеген. Ақыры үй салатын компания табылды. Настоящее время. Қазіргі уақытта инвестормен келіссөз жүргізілуде. Жерлердің құрылысына қатысты жобалық құжаттама әзірленуде. Үйлерді келер жылы алып тастау жоспарланып отыр. Ал тұрғындар инвестормен кездесіп үлгергендерін алға тартты. Айтуларынша, қазір қандай шаршы метрі тұрып жатса, сондай көлемде баспана салынат делінген. Адамдар бұған наразы. Бұл мәселенің тек бір жағы деп налыйды халық. Светке ақшамызды, қып-қызыл ақшамызды төлейміз. Оған келгенде, мусорға келгенде төлейміз. Ал оның бәрін төлемесең қиып кетеді. А бірақ соның біз еш жақсылығын көріп тұрған жоқпыз. Туалетіміз далада. Үйде су жоқ. Не ыстық су жоқ, не суық су жоқ. Тасымалды. Колонкадан әкелеміз. Бұл деген сұмдық қой. Барлық инстанцияларға жүгінген жұртшылық аманат партиясының өкілдерімен кездесті. Жиында барлық сұрақ қаралды. Халық қалаулылары мәселені шешу үшін жұмыс жасап жатқандарын айтып, адамдарды сабырға шақырды. Біз осы аумаққа үй салатын компаниялардың көп емес екенін естен шығармайық. Мен бағдарламаның 2029 жылға дейін есептелгенін айттым. Әкімнің қаулысы шыққанда мемлекеттік сараптама жасалғаннан кейін мердігер үйлердің құрылысына кіріседі деп үміттенеміз. Естеріңізге сала кетейін, шамамен 6,5 гектар аумаққа 3 тұрғын үй салу көзделмек. Жалпы саны 723 пәтер болады деп күтілуде. Бекбол Мырзахан, Артем Клеван, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Жеті жастағы Милана Давыдованы өлтірді деп айыпталған ер адам бүгін Павлодардағы сот отырысына келуден бас тартты. Естеріңізге сала кетейін, сотталушылар тағында қыздың анасы мен шамамен оның көңілдесі. Тыңдаулар бірнеше айға созылды. Ұзақ уақыт бойы сараптаманы күтті және бүгін процесті қайта жандандыру керек болған. Алайда сотталушы істі кейінге қалтыруға өтініш жазған. Оған анасының көз жұмғаны себеп болыпты. Жағдайды ескерген тараптар келісім берді. Сот ақылдаса келе, сот отырысын кейінге қалдыруды шешті. Себебі қылмыстық процессуалдық кодекс қамауда отырған сотталушы болмаса, істі қарай алмайды. Ол сот отырысына қатысудан бас тартқаны туралы өтініші бар. Аймағымызда балалар құқығын қорғау бойынша жаңа омбудсмен тағайындалды деп хабарлайды irbis.tv.kz. Ал сіздер аймақ жаңалықтарын алғашқылардың бірі болып хабарлайтын біздің телеарнаның барлық ресми аккаунттарына жазылыңыздар. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік орталығы. Реал жылжымайтын мүлік орталығы жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серігіңіз. Түнгі уақытта Павлодар қаласындағы Назарбаев даңғылы Естай көшесінің қиылысында жақ көлігімен скутер қақтығысты. Нәтижесінде екі аяқты темір тұлпардың жүргізушісі медициналық көмекке жүгінді. Екі көлікте айып тұрағына қамалды. Скутерде жол қозғалысының қатысушысы неге үнемі олар кінәлі болуы керек? Осылар қайда асығады екен? Қанша адам жапа шегуі керек? Скутерлерге жолда жүруге рұқсат бермеу қажет. Павлодар облысы әкімінің бұйрығымен аймағымызда балалар құқығы бойынша жаңа омбудсмен болып Сәуле Шакенова сайланды. Ол 1994-2012 жылдары құқық қорғау органдарында жұмыс істеген полиция подполковнигі лауазымы бар.
Ал 25 телекомпаниясының инстаграмдағы ресми парақшасында тағы да өз есіңіз деген төрт аяқты туралы пост пайда болды. Пашка есімді күшікті саяжайға тастап кеткен. Енді ол өзін аялап мәпелеп өсіретін қожайынын іздейді. Барлық сұрақтар бойынша 8-777-889-08-36 нөміріне хабарласа аласыз. Әдемі күшікке мейірімді қожайын табылса екен. 25 телекомпаниясына осындай қайырымдылық жобасы үшін мың алғыс. Павлодарлықтардың назарына Реал жылжымайтын мүлік орталығының мекен жай ауысты. Енді оны Лермонтов көшесіндегі нөмір 93/2-ден табасыздар. Жылжымайтын мүлік нарығындағы көшбасшы ребрейдинг жасаған соң қызмет көрсету аясын кеңейтті. Енді бірқатар мәселені бір жерден шешуге болады. Жылжымайтын мүлікті жалға алу, сатып алу бөлімі, мүлікті бағалау, сәулет құрылыс жобалау, қолданысқа беру, жер телімдерін рәсімдеу, сақтандыру. Сонымен қатар онда отбасы банк кеңес беру орталығы мен нотариус та бар. Реал орталығы жылжымайтын мүлікке қатысты барлық сұраққа жауап беруге дайын. Барлықтарыңызды Лермонтов көшесі 93/2 мекен жайында күтеміз. Телефоны 62-60-65. Міндетті декларация тапсырудан кімдер босатылады? Ол туралы шағын үзілістен соң қазір жарнама. Жолаушылар, бұл жарнамада мағына іздеме Авиасейлс кейзеттен арзан әуе билеттерін іздеңіздер. Авиасейлс кейзет. Арзан әуе билеттерін іздеу жүйесі. Енді достарыңды қала картасының өзінен табуға бола. Бір-біріңізге жақын жерде болсаңыз, кенеттен кездесуге бола. Жақындарыңыздың қазір қайда екенін білуге. Және эмоцияларыңмен бөлісуге болады. Вагис, достарын қала картасында. Шілде айында салық кодексіне енгізілген өзгерістерден кейін жеке тұлғалардың белгілі бір санаты міндетті декларация тапсырудан босатылды. Заңды ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев мақұлдады. Жаңашылдық бюрократиялық мәселелерді шешуге оң септігін тигізеді дейді мамандар. Табыстары жайлы міндетті есеп беру осы уақытқа дейін бейрезиденттер үшін көптеген бюрократиялық қиындықтар туғызған еді. Павлодар облысында да қызметін біздің елде жүзеге асырып, бірақ басқа мемлекетке тіркелген заңды тұлғалар аз емес еді. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев 1 шілде күні салық кодексіне енгізілген өзгерістер мен толықтыруларды мақұлдап қол қойды. Дара кәсіпкерлердің жұбайлары бейрезидент болып табылса, және де заңды тұлғалардың басшылары, құрылтайшылары бейрезиденттер болса, олар 250-ші нысанды тапсырудан босатылады. Сонымен қатар бұл өзгерістер коммерциялық емес ұйымдардың құрылтайшылары, қатысушылары және акционерлерге де қатысты. Осы уақытқа дейін бейрезиденттер не өздері, не жұбайлары Қазақстанға келе алмай, жеке сәйкестендіру нөмірін ала алмай, олар үшін декларацияны қалай тапсыру тетігі ойластырылмаған еді. Жаңа өзгертулер бизнес жүргізудегі қажетсіз қағазбастылықтан арылуға мүмкіндік беріп, көптеген шағымды оң шешуге септігін тигізбек дейді мамандар. Тархан Бекешев, Максим Носков, 25 телекомпаниясы. Кезек бизнес жаңалықтарында айдарымыздың жүргізушісі Дархан Бекешев тұрғындардың азық-түлікке жұмсайтын шығындары жайлы айтады. Әріптес, сөз өзіңде. Рахмет, әріптес, армысыздар. Финпром кезет сайтына ұсынған ақпаратқа сәйкес, 1-ші 90-да еліміздегі азық-түлік пен алкоголь демес сусындарға азаматтарымыз 131.300 теңге жұмсаған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6.7%-ға көбірек. Ең көп шығындалатын Алматы қаласы тұрғындары жамбасына шаққандағы қаражат мөлшері 181.500 теңге екен. Павлодар облысында жамбасына шаққандағы азық-түлікке деген шығын мөлшері 124.300 теңге. Қаражаттың басым бөлігі ет, нан және жарма өнімдеріне жұмсалады.
Өзге жаңалықтарға көшсек, мега сауда үйі сіздерді жаңа мекен жайда күтеді. Естай көшесі 77, практик сауда үйінің астыңғы қабаты. Анықтама телефоны 8-776-033-40-01. Аяқ киімдердің бренд үлгілерін ұнатсаңыздар, Ральф Рингер салонында жазғы сұрыпталымға 20% жеңілдіктер. Екі жұп аяқ киім алсаңыздар, үшіншісі тегін ұсынылады. Европалық өндіруші жоғары технологиялық табанға ерекше мән беріп, жайлылықты қамтамасыз етеді. Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде 221-ші бутикте, Артур 2-де 356-ші бутикте және ЕСК орталық Әмбебап дүкеніндегі 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсудағы Агидель сауда үйіндегі 22-ші бутик бар. Ал сити-центр сауда үйінде орналасқан Glassman бутигінде мектеп оқушылары киімдеріне деген арнайы ойнатылым. Мектеп формасын сатып алсаңыздар, әрбір 20 000 теңге үшін бағалы сыйлықтар ойнатылымына купон беріледі. Бас жүлде iPhone 15, смартфон 1-ші тамыз күні ойнатылады. Дүкен мекенжай Академик Сатпаев 130, 2-ші қабат. Дүкен таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін жұмыс жасайды. Үздік сән үлгісін таңда Style by Glassman. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртсек. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 478 теңге, евро 516 теңге, ал рубль 5 теңге 42 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде әріптес. Дархан, рахмет. Коммуналшылар ұзақ уақыт бойы аялдаманың атауын қой алмауда. Сол себепті қоғамдық көліктің жолаушылары осы жерде тоқтай салынышы деп айтуға мәжбүр. Қаз қонақ маңайындағы павильонға тілшіміз барып келді. Бұл жерде тоқтаңызшы. Химқалашық ауданының тұрғындары осы аялдамадан шығу үшін дәл осылай көлік жүргізушісіне бұрын айтатын. Қазір мінеке судай жаңа павильон құрылды, бірақ адамдар оның атауы қандай екен білгісі келеді. Коммуналшылар Благовещенск шіркеуінің қасына жаңа павильон орнатқан. Алайда шенеуніктер оған атау бермеген. Жолаушылар қоғамдық көліктің жүргізушісіне түсіндіре алмаса, қаламызға қонаққа келгендер мүлдем адасып кетуі мүмкін. Ну, гусиный перелет так бы и дала. Я думаю, что, в принципе, это название тут подразумевается. Еще бы хотелось бы расписание, чтобы висело, когда приходят какие автобусы, и чтобы они соблюдались. То есть это расписание соблюдалось. Конечно, потому что ко мне вот недавно приезжала подружка из Москвы. И она пока разобралась с этими остановками по требованию, но это, конечно, было очень тяжело. Бұл ауданның қасында халыққа қызмет көрсету орталығы болғандықтан, әкімдік сон деген атау беруге дайын екендерін жеткізді. Айта кетсек, биыл шенеуніктер 52 павильонды жаңартуды көздейді. Сонымен қатар қысқа дейін 3 жылы аялдама пайда болады. Айтмұхамбет Айғожа, Герман Сосновцев, РБС телекомпаниясы. Айнакөл ауылында пантон көпірі су астына кетті деп шағымдануда жергілікті тұрғындар. Олардың сөзінше, бұл қысқа азық дайындау кезінде үлкен мәселеге айналуы мүмкін. Адамдар амалдың жоқтығынан көмек сұрауға мәжбүр. Жағдайды камераға түсіріп, біздің ербестің редакциясына жіберді. Мобильді қосымшаға кезек берсек. Мобильді қосымшаның демеушісі Павлодардағы Эми зауыты. Ұсақ жанатын пештерді тікелей өндірушіден алыңыздар. Айнакөл ауылы. Мы обращаемся к вам большой просьбу, акимату города Павлодар. У нас проблема с понтонным мостом. Не знаем, как будем зимовать в этом году. Никто на это внимание не обращает. В селе работы нету. Просим помочь акимату города Павлодар и не остаться равнодушным. Вот с помощью троста завязали мост на дерево. Пектурова 31. Просим вас сделать нам парковку. Так как у нас как дожди, так у нас постоянно вот такая вот беда. Машины все стоят в грязи, в воде. Невозможно. Примите меры. Магазин, пешехода нету. Пешеход вообще вон там находится. А здесь, получается, дети бегают через дорогу. Вот дом Гагарина 22. 20. Пешеход только с этой стороны. Где магазин, нету пешехода. Машины носятся. Примите, пожалуйста, меры. Вот машины носятся тут. Помогите нам, пожалуйста, что-нибудь сделать. Вот огромное спасибо Ирбису
что прислушались к нашей заявке. Вокруг все подмели, убрали. Еще бы вот эту территорию сделали, благоустроили. Урн, правда, нету, но все вот эти заборы, все-все отремонтировали. Большое вам спасибо за вашу трудоемкую работу. Эми зауты Павлодарда Эльбрус маркалы заманой ұзақ жанатын қазандықтардың жалғыз өндірушісі. Оларды кәсіби автоматтандырылған жабдықта жасайды. Барлық өнімдер жоғары сапа стандарттарына сәйкес келеді және сертификаттаудан өткен 5 жылға дейін кепілдік беріледі. 15-тен 1000 киловаттқа дейінгі қазандықтар үйлерге де, коммерциялық мекендерге де жарамды. Олар бүкіл Қазақстан бойынша сұранысқа ие. Зауыттың жеке конструкторлық бөлімі бар. Онда болашақ өнімнің сызбалары жасалады. Маңызды сәт. Эльбрус қазандықтары үстеме бағасы сатылады, сондықтан олар нарықтық құнынан 30%-ға арзан. Өйткені барлық жеткізілімдер тікелей өндірушіден келеді. Егер сіз ұзақ жылдарға созылатын сапалы өнім алғыңыз келсе, Эмми зауытына хабарласыңыз. Олар орталық өнеркәсіп аймағы 230 үйде орналасқан. Толық кеңес алу үшін 8-708-306-17-18 немесе 66-04-03 нөміріне хабарласыңыз. Е болмаса, pz.emi.kz сайтынан біле аласыз. Көп қабатты үйдің астыңғы және бірінші қабатындағы дәмханалар мен ресторандар қай уақытқа дейін жұмыс істеу қажет? Дәстүрлі айдарымыз аясында бұл тақырыпқа түсініктеме беруге тырысамыз. Шығарылымды коммуналдық ақпар жалғастырады. Үйдің төменгі қабатында немесе жақын орналасқан барлық бизнес нысандары түнгі уақытта тыныштық сақтау қажет. Жұмыс күндері кешкі 22:00-ден, таңғы 9:00-ға дейін болса, демалыста 23:00-ден, таңғы 9:00-ға дейін. Бұл уақыт аралығында тұрғындардың тыныштығы бұзылса, онда тәртіп сақшыларын шақыруға болады. Нысан субъектісіне байланысты айыппұл көлемі 369.200 теңгеге дейін жетеді. Алжары құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Қайырбаев 80-82-84-92 және Лермонтов 93-1-97 мекен жайындағы үйлер уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9:00-дан 17:00-ге дейін өтеді. 3-терек ауылы мектебінде қос лагерь жұмыс істейді. Жазғы демалыста оқушыларға түрлі іс-шара ұйымдастырылады. Мәселен, ұлттық құндылықтар дәріптеліп, қазақ халқының тағамдарының жасалу жолдары бойынша шеберлік сағаттар өтті. Жазғы лагерден балалар қандай әсер алғанын әріптесін біліп келді. Үштерек ауылы мектебінде жас сарбас әскери спорттық және бал-бала лагері жұмыс істейді. Екі ауысым бойы 50 шақты оқушының жазғы демалысында күн сайын спорттық жарыстар, тренингтер, ойындар ұйымдастырылады. Олардың жазғы демалысына толығымен жағдай жасалған. Мектеп асханасынан бұларда толық қанды дәрумендермен байытылған ас мәзірі өте тойымды, дәмді пісіріледі. Екі ауысымда да үзбей келіп жүрген балалар бар. Өйткені бірінші ауысымда келіп қатысқан балаларға өте қызықты болды. Олар екінші ауысымда тағы келіп жүр. Ауылдағы білім ордасында даналық мектебі жұмыс істейді. Жаз айларына да жоспар бекітілген. Мәселен, аналар мектебі сүт өнімдерінен түрлі тағам мен бауырсақтың жасалу жолымен бөлісті. Ұйымдастырушылар қазақ халқының ұлттық құндылығы мен дәстүрін әсіресе қыздардың бойына сіңіру маңызды дейді. Мұнда қолөнер жұмыстарының көрмесі де ұйымдастырылып, нәзік жандар оларға ас атасының жасалу жолы көрсетілді. Балаларды қасым алдым, оқушыл балаларды. Сосын илеп, соны қазанға май құйып, соны жасап, илеп, кесіп, кәдімгідей өскені көтерілу керек, сосын пісірдік. Лагерге келушілер спорттық жарыстарға да белсене қатысады. Барлығы түрлі бөгеттерден асқан ептілікпен өтіп шықты. Қырағы балалар асқату, бес асық сынды ұлттық ойындарда жарысса, ойы ұшқыр жас зияткерлер дой бойынап тоғыз құмалақта сайысты. Бірінші ауысым өте қызық болды. Бізде мұғалімдер өте қызықты ойындар ойнатты. Екінші ауысымға да келіп жүрмін. Бізде осы асхананың тамақтары өте дәмді. Мектептегі лагеріне күн сайын келіп жүрмін. Және мен біздің лагердағы біздің ұлттық ойындан тоғыз құмалақты жақсы үйреніп алдым. Оқушылар мұндай демалыста өздеріне жаңа достар тауып, уақытын пайдалы әрі көңілді өткізуде. Альфия Омарова, Дамир Ешанов, Ербес телекомпаниясы.
Ертес хоккей клубының үздік қорғаушысы Алексей Власкин командасын ауыстырды. Жана маусымда ол Горняк намысын қорғайды. Басқа да ақпараттар спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Мама едет. Не волнуйся, дорогая, давай закажем пироги в пироговой лавке. Какой вкусный пирог. Келин молодец. Экспресс автосервисы биіктігі шамамен 4 метрлік. Ресейлік, корейлік, қытайлық, европалық және жапондық өндірушілер, жолаушылар, коммерциялық көліктерге жөндеу және техникалық қызмет көрсету қызметтерін ұсынады. Шанақты бояу, дәнекерлеу жұмыстары, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін, қозғалтқыштарды қысқа мерзімде жөндеу, жылытқыштарды жууды орындайды. Дөңгелектердің геометриясын тексеру, дөңгелектерді орнату мен теңестіру. Автосервис өзге ұйымдарды келісімшарт негізінде жұмыс жасауға шақырады. Мекен жайы: Кіші айналма жолы 4-5. Байланыс телефоны: 8-771-425-7002, 8-771-475-7002. Павлодар облысының спортшысы Франциядағы олимпиада ойындарында елдің туын көтереді. Боксшы Асланбек Шымбергеновпен бірге біздің жеңіл атлет Ольга Сафронова маңызды миссияны атқарады. Париждегі ойындар шілденің 26-сы басталады. Ақордада мемлекеттік туды спортшыларға ел президенті табыстады. Армандар орындалады. Әрбір спортшы үшін бұл тарихи сәт. Қазақстан президенті олимпиадашылармен кездесіп, ұлттық команданың капитаны және біздің жерлесіміз Ольга Сафронова ел туын көтеріп шығарады. Мен Ольга Рыпакованың өнерін тамашылап, одан үлгі алатынмын. Ол олимпиада ханшайымы болған. Қысқа олимпиадада Катерина Айдова біздің туды көтерді. Олардың орнын басамын деп ойлаған жоқпын. Әрбір спортшы үшін бұл үлкен міндет. Менің арманым орындалды. Ольга спортта 24 жыл өнер көрсетуде. Ол Қарағандыда туып, бастапқыда сол жақтың намысын қорғаған. Қазір Алматыда тұрады және жаттығу жұмыстарын орындайды. 11 жыл бойы жеңіл атлет Павлодар облысының намысын қорғауда. Қарағанды облысы менің сол жақ тумасы екендігімді білгенде басында бір өкінгені болған шығар. Бірақ өмір солай. Өз басым Павлодар намысын қорғап жүргеніме еш өкінбеймін. Шешімді өзім қабылдадым. Мені жақсы қолдап, еңбегімді бағалайды. Жақсы демеу көрсетіп, үміт артады. Сафронова үшін Франциядағы олимпиада кәсіби мансабында 4-ші, 3-ші рет байрақты додада Ольга Павлодар облысының намысын қорғауға аттанады. Париждегі ойындарда біздің ару 4-ші тамыз күні өнер көрсетеді. Ольга өзі үшін ең ыңғайлы қашықтықты 200 метрді барынша жылдам бағындыруға тырысады. Жүзуден ел чемпионы Аделаида Пчелинцева Париждегі олимпиада ойындарына қатыспайды. Оның себебі спортшының нәтижесінде емес, жазғы жарыстың ережесіне байланысты. Аделаида Пчелинцева Түркістан облысының намысын қорғауда. Оңтүстік аймақ өкілдері спортшының қаржылық мәселесін шешеді. Аруымыз Қазақстан үміті болған. Ол қашықтығын 50-ден 100 метрге дейін ұлғайтқан. Қысқа спринт, яғни 50 метр олимпиадалық бағдарламада жоқ. Онда 100 және 200 метр бар. Рома жақсы дайындық көрсетуде. Олар барынша жаттығу жұмыстарын орындауда. Бұл уақытта 100-ден Қазақстан құрамасының өкілдері Ксения Игнатова және Әділбек Мусин олимпиада лицензиясына ие болды. Олар Түркияда оқу жаттығу жиын өткізуде.
Камила Аймукашева таэквондодан жазғы кубоктың қола жүлдегері. Халқаралық жарыс Оңтүстік Кореяда өз мәресіне жетті. Дүбірлі додаға 58 елдің өкілдері жиналды. Павлодарлық 62 келі салмақта өнер көрсетіп, екі қарсыласын ұта алды. Жартылай финалда Қытайдан ұтылып, қоланы місе тұтты. Бұдан бөлек Павлодарда футбол орталығының қыз балалары арасындағы Қазақстан чемпионаты ойындары жалғасуда. Біздің Ақсу бойжеткендері ел ордалықтарға есе жібергеннен кейін Петропавлдық Қызылжар бойжеткендермен матчта жеңіске қуантты. Орталық стадионда футбол орталықтары мен академияларының 2008-2009 жылғы қыз балалар арасындағы командаларының Қазақстан чемпионаты ойындары жалғасып жатыр. Екінші турда біздің Ақсу бойжеткендері 3 кездесу өткізді. Осыған дейін елордалық спорт мектеп ұжымына жеңіліп, осы жолы қатемен жұмыс жасағанын көрсетуге асық болды. Нәтижесінде Қызылжар қақпасына голдар бірінен соң бірі кірді. Қарсылас қатты ыстықта алаң иелеріне мықты бәсеке көрсете алмады. Қорытынды 5-0. Аптап ыстықта ойнаған ауыр болды, соған қарамастан матч сәтті өтті. Әлі де гол соғатын қауіпті мүмкіндіктер бар еді. Сәл еркінсіп шыққанымыз бар. Себебі қарсылас деңгейі төмендеу екенін сезіндік. Олай жасауға болмайды. Әрбір қарсыласқа бар күшімізді жұмсау қажет. Бастысы жеңіске жеттік. Ақсу орталығының 2008-2009 жылғы қыз балалары командасы бір күн демалады. Кейін екінші турдағы соңғы жекпе-жекті чемпионаттың көшбасшыларының бірі Астана командасына қарсы өткізеді. Қаламызда стрит-лифтинг өкілдері аймақ үздігін анықтады. Күштік спорттың бұл түрі екі тәртіптемеден тұрады. Бұл бел темірде тартылу және қолды жаттықтыру. Қос қимылды олар арнайы салмақ іліп орындайды. Нәтижесінде павлодарлықтар бірінші командалық орынға жайғасты. Екіншіге Ақсу орналасса, үздік күштікті ауылдықтар қорытындылады. Ал Якутияда Азия балалар атты жазғы спорттық ойындарында волейболдан Қазақстан жасөспірімдер құрамасы қола жүлдегер атанды. Бас бапкер жерлесіміз Дәулет Қалиев үлкен жұмыс атқарып, команда сапында павлодарлық волейбол мектебінің екі түлегі өнер көрсеткен еді. Байрақты додадан оралған спортшылар арнамызға сұхбат берді. Ресейдің Якутск қаласында Азия балалар атты 8-ші халықаралық спорттық ойындарға қазақстандық спортшылар көп қатысты. Солардың қатарында волейболдан ұлттық құрама жоғары нәтижемен қуанта білді. Команда қатарында павлодарлық Бекзат Тілектес және Давид Эмануилиди топтық кезеңді сүрінбей өткізді. Плей-оффта басты фаворит Беларуське және ресейлік Сібір округі ұжымына есе жіберді. Осылайша 3-ші жүлделі орын үшін Өзбекстан құрамасымен кездесті. Все друг другу поддерживают. Бір-бірімізге жігер беріп, бұл ойынға ерекше дайындықпен шықтық. Жүлде алу үшін соңғы мүмкіндік екенін бәрі түсінді. Үйге оралғанда ұят болмасын деп барымызды салдық. Сол кезде Қазақстан атын қорғау керектігін сездік. Өзбекстан командасын Қазақстан құрамасы 3-1 есебімен тізе бүктіріп, қола жүлдегер атанды. Біздің жігіттер ұмытылмас әсермен оралды. Ел құрамасына шақырылғанымды естігенде таң қалдым. Қазақстан намысын қорғау үлкен жауапкершілік. Физикалық күш, эмоция мықты болу үшін барлық жағынан көп еңбектену керек. Айту керек, Қазақстан жасөспірімдер құрамасының бапкері болып, павлодарлық Дәулет Қалиев қызмет етті. Бұндай жас маманның жоғары лауазымға тағайындалуын сарапшылар сынға алған еді. Алайда жерлесіміз мықтылығын дәлелдей білді. Опытты күшті алды балдар. Енді ондай аренада ондай ойыны көрмедік біз. Сол өзінің Беларусиян команды көрмедік біз. Енді олардың ойыны қарағанда олар ең мықты ғой. Ұп-ұзын балдар, бізден де биік балдар, 2 метр бәрі. Солармен енді ондай ойнаған, солармен 5 партия ойнағанда күшті опыт алдық біз. Жасыбайда енді павлодарлық жасөспірімдердің барлығы жиналып, оқу-жаттығу жиындары өткізіледі. Тамыз айында жазғы Қазақстан чемпионатына дайындықты бастау маңызды. Ал спорт әлемдік жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Thank you.
басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Бибінұр Хамет қызы. Жақсы күндерге жолыққанша.